көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған облыстық арнайы кітапхана ұйымдастырған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ерекше адамның көзқарасы атты онлайн жобасына Шарбақты ауданы әкімдігінің орталықтандырылған кітапхана жүйесі қатысады. Мен Камбаров Бақыт Қабдрахымқызы, осы жаңа елдің тумасымын. Осы елде мектепке барып, осы мектепті бітіріп, осы елде тұрмыс құрып, енді немере сүйіп отырған жайымыз бар. Облыстық арнайы кітапхана ұйымдастырған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ерекше адамның көзқарасы атты облыстық онлайн жобасына қатысып отырмын. Біздің жаңа мешіті туралы ақпарат бергім келіп отыр. Жаңа елінде жаңаша мешіт бар. Бұл мешітті бізге салып берген көрші елдің азаматы Абишев Мұрат. Ол азаматтың арманы болған екен, еліме мешіт салып берсем деген ой болған екен. Сол ойын іске асырып, арманын біздің елінде орнатып берді. Мешітіміз жақсы, өте кең, жарық, акустикасы өте тамаша. Еліміздің жастары иманға бет бұрып, мінекей жұма намазына қатысады. Имандың жолына бет бұрып, ондай елде көп Құран оқылған жерде иман болады деген сөзі. Елімізде тыныштық, тамаша адамдар өмір сүріп жатқан жай бар. Мешітіміздің имамы Қайыртас. Қандай сұрақ сол жауабын білгілеріңіз келсе, қашанда мешітімізден табылады. Рахметімді айтқым келеді Мұрат азаматқа. Осы Мұратты дүниеге әкелген ата-анасына көптен көп рахмет. Еліміздің жастарына көп рахмет. Өйткені осы мешітіміз өткен жылы, яғни 2020 жылы сәуір айында салынып басталды да, тамыз айында салынып болған. Көп рахмет айтқым келеді. Мешітіміз көркейе берсін. Ер азаматпен ел көгереді десе, ер адамның батасымен көгереді дегендей. Мұрат елімізден көп бата алып отыр. Иншалла шаңырағы биік, босағасы беріп, Алла екі дүние жасылы мен бақытын берсін. Ата-анасына, Мұратқа, Қайыртас имамға, еліміздің азаматтарына көп рахмет